Адам компьютерге тәуелді екенін жасырын емес. Оның денсаулыққа зиян екенін білсе де, ақпараттық заманда пернетақта мен мониторға байланғандар көп. Дегенмен тым болмаса ұйықтар алдында компьютерді пайдаланбаған абзал. Оның бірнеше себебі бар. Қалыпты жағдайда адам денесінің температурасы күндіз жоғары, түнде төмен болады. Егер ұйықтар алдында компьютер қолдансаңыз, экран жарығы көз бен жүйкені тітіркендіріп, денедегі әуелгі температураны жоғарылатып, ұйқы сапасына ықпал етеді. Тіпті ұйқысыздық, көп түс көру сияқты жайсыздықтарға кезігуіңіз мүмкін. Екіншіден, ұйықтар алдында компьютер қолдану қатерлі ісікті оятады. Одан шыққан ультрасәуле адам денесінің қан айналым жүйесіне, ауруға қарсылық қуатына, бүйрек пен зат алмасу қызметіне ықпал етеді. Компьютерді ұйықтамас бұрын қолдану жүрек қан тамыр жүйесіне де кері әсер етеді. Оның қысылуы, ұйқысыздық, жүректің баяу соғуы, аққан жасушаларының азаюы сынды кері әсерлер туындайды. Ұйықтар алдында компьютер пайдалану сезу жүйесіне де ықпал етеді. Көз адам денесіндегі электромагниттік сәулеге ең сезімтал мүше саналады. Қалыптан тысқары электромагниттік сәуле алдында отыру көздің сезімталдығын төмендетіп, көру қуатын әлсірете береді. Иә, қазір компьютерсіз еш тірлігің өнбейді. Жаңа технологиялар заманында онсыз адамның тіршілігі де тоқтап қалардай. Дегенмен күнделікті қолданыстағы жұмыс құралымызды ұйқы алдында тым болмаса 2 сағат өшіріп қойғанымыз абзал.